Оралда жасөспірімдер мен жастар арасында спорттық оқу-жаттығу жиыны өткізілді. Мақсат Нұрсұлтан қаласында өтетін чемпионатқа дайындықты пысықтау. Елдегі ахуалға байланысты Бозгілемде белдесушілердің жаттығу біраз тұралап қалған еді. Балуандар жаттықтырушылар мен спорт шеберлерінің кеңесіне құлақ асып, ескертулерін естеріне сақтады. Аудандардан келген қатысушылар талай додада топ жаруға дайын. Өзім Сырлы ауданынан келдім. Өзім 6 оқушымды алып келдім. Оқу-жаттығу жиыны жақсы деңгейде өтіп жатыр. Санитарлық талаптарға сай. Алда уақытта Қазақстан чемпионатына дайындық осы оқу-жаттығу жиыны. Бұл спорт түрімен айналысқаныма бір 6-7 жылдай болып қалды. Спорт шеберіне үміткерлік дәрежесін алдым. Республикалық турнирлардан жүлделі орындар алдым. Және де облыс чемпионы. Тәжірибе көптеп алмасамыз, жан жақтан келген балалармен күресу арқылы олардан көптеген нәрсені аламыз және де бізде бере аламыз.